16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Еліміздің солтүстік шығысындағы Кереку өлкесі көнеде дін ошақтарының бірі болған. Мұндағы халық құлшылық үйлерін тұрғызып, ұрпақтарын медреселерде оқытқан. Батысы Уфа Қазан, оңтүстігі Бұхара Самарқандқа, тіпті Мекке мен Мәдинаға барып білімдерін жетілдіріп отырған. Бұл аймақтың өзінде де мешіттер аз емес еді. Кеңес белсенділері тұсында олардың көпшілігі жабылды, немесе өзге мақсаттарға өзгертілді. Келмеске кеткен сол жүйенің зардаптарын тәуелсіздік таңы жуып өткендей. Ғазиз мешіті Егемен Қазақстан тұсында Павлодар шаһарында ашылған ең алғашқы мешіт еді. Мешіт жалпы 2000 жылы пайдалануға берілді. Осыны ашу салтанатына сол кезде осы мүфтілік төрағада отырған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы болған Әсаптар Қажы Дербесәлі өзі келіп ашу салтанатында өзі келіп кілтін ашып кеткен. Содан бері осы мешіт қызмет қылады. Енді мешіттің жалпы көркі басқа мешіттерден салыстырған кезде бұл мешітте бір күмбезді және бір мұнаралы болып тұрады. Және де іші ешқандай безендірмей, тек қана аппақ, сол мешіт басқа мешіттерден ерекшеленіп тұрады. Енді мешітімізге жамағат саны 350-ге дейін жамағат сияды. Жұмада мешітімізге сыймайды, деп сыртқа дейін оқиды. Яғни орналасу жері мешіттің яғни жақсы жерде орналасқан. Жан жақта, яғни мына жерде Усолка деген район бар, Диспетчерский район деген бар, мына жерде Дашин деген райондар бар. Сол бүкіл жамағат осы мешітке келіп, жұма намазын, бес уақыт намазын осы мешітке өткізіп отырады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының тіркеуінде бәрі жақсы, бір-бірімен мәміледе жақсы қарым-қатынаста. Имамдарымыз муфтияттың жоспарымен әрдайым жұмыс істейді. Бесін намазын алдында, құптан намазын алдында уағыздар айтады. Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи сәлләмнің хадистері туралы айтылады. Айтқанда соны тереңінен түсіндіріп, жамағат ұққандай, білгендей, соны қолданғандай, білімдерін артқандай айтады. Айтқанда және жақсы айтады. Мешіт мекені. Ғазиз мешіті Павлодардағы Ертіс өзеніне ең жақын орналасқан құлшылық орны. Амангелді және Кирпичная көшелерінің қиылысынан орын тепкен Алла үйі шаһардың батыс жақ бөлігіндегі тұрғындардың келіп кетуіне өте қолайлы. Ғазиз мешіті төңірегіндегі тұрғын үйлер мен мекемелердің арасынан айшықталып көрінеді. Кейбір сұрақтармен келіп жатады, және де әрбір бесін құптан намазынан кейін осы жерде дәрістер болып жатады, уағыздар айтылады. Сондай бір қызметтер атқарамыз. Енді азанның айтатын көп деген бір кереметтері бар. Пайғамбарымыздың айтып кеткен бір хадистері бар. Сол хадистеріне амал істеп осы жерде қызмет жасап жатырмыз. Енді бұл жерге жұмысқа келгеніме өзіме осы біраз уақыт болды. Енді бұл жерге келгеннен кейін енді бұл жерде жамағаты да өте сондай жылы жүзбен қарсы алып, құшақтарын жайып, және де бұл жердің ұжымы да бір көңілдері ашық, сондай Аллах ризалығы үшін Құдай үшін жұмыс істеп жүрген азаматтар бар, имамдары, жамағаты барлығы өте қарапайым жақсы адамдар екен. Бес уақыт намазы енді кезінде айтылады. Және таң намазы да кезінде уақытында азан шақырылып, намаздар негізінде Алла Тағаланың бұйырғанымен толық орындалады. Намазхандар толық болады. Кейде тіпті киім кешекті ілетін бөлмелерде де толып сол намазға қатысатындар көп болады. Жай күндерде негізінде сол 20-30-дай кісідер намазға қатынасып жүреді. Мешіт атауы. Мешітті Ғазиз Ахметжанов есімді кісінің ұрпақтары өз қаражаттарына тұрғызған. Солтүстік аймаққа еңбегі сіңген дін жанашыры өзі тірісінде-ақ шаһар ішінде бір құлшылық орнын тұрғызуды армандайтын. Әке арманын ұрпақтары орындады. Қаланың төрінен зәулім мешіт тұрғызды. Діни басқарма тарапынан мешіттің ашылу салтанатына келген өкілдер оған Ғазиз мешіті деп ресми атау беріп кеткен болатын. Осы жерде еңбек қор болды. Әкесі нәйтсе соған осы баладан құп әке деп
алай пылай болған жоқ екен. Мына мешіт салдырғаны, ана ақ мешітке ана жет алмай тұрған сарай басындағы кәдеядар осында келіп намаз оқып, тілек тілеп, Алла Тағала отанымызға тиістік берсін, азаматтарға амандық берсін деп солай тілек тіледік. Ол енді мешіт мың мұсылмандығы ғой. Соны өз еңбектерімен, өздерінің әкесінің айтқанымен осылай еңбек жасап, солай мешіт салып тілек тіледік. Алла сол тілегімізді қабыл қылып, Құдайға шүкір, қазір мешітіміз жақсы. Мешіт тарихы. Павлодар қаласында тәуелсіз Қазақстанда тұрғызылған ең алғашқы мешіт осы Ғазиз мешіті. Бұдан бұрын бүкіл Кереку өңірінде 2-3 мешіт қана жұмыс істеп тұрды. Тәуелсіздігімізді алғаннан бастап 2000 жылға дейінгі алғашқы кезеңде Павлодарда ешбір құлшылық үйі тұрғызылған емес. Сол себепті де дәл осы Ғазиз мешіті бүкіл қала халқының көз қуанышына айналды. Енді жеті ағайын деген үлкенім мен, Бейсенғазы, менің кейінгі серік інім, Бек Солтан інім, Жұмабай інім, Қанат інім, Самат, Бақытбек, кішісі Бақытбек түгелдеріміз қосылып, сол мешітті салдық. Алла Тағаланың қабылдауымен қазіргі дейін сол мешітіміз жұмыс жасап жатыр. Енді мешітке тегін салынбады деп ойлаймыз, Алла қабылдады деп ойлаймыз, оған көп тұрған мына намазхандарымыз толып, әсіресе жұма күні мешітке сыймай, далада кілем төсеп, далада да оқиды намазды. Алла Тағала соны қабылдасын. Енді пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи салам айтушы еді бір хадисінде: кімде кім мешіт салса, көпір салса, жоқ болмаса кітап жазып білім көрсетсе, сол дүния ана дүнияға барады ғой деп сүйдейді. Енді Алла қабылдаса, қазір сол мешітіміз жұмыс істеп жатыр. Нарықтық заманда мешітті ұстап тұруда оңай шаруа емес. Жылу мен жарығының өзіне жүздеген мың қаражат кетеді. Құлшылық үйінің ай сайынғы шығындарын да Ғазиз ақсақалдан тараған ұлдар толықтай көтеріп отыр. Ата бабамыздан келе жатқан мешіт салу деген нәрсе. Мына біз енді айтатын болсақ, Өскенбай атамыздан, осы жеті ағайын деп айтады ғой, Өскенбай атамыздан тарап отырмыз. Арғы атамыз Ырғызбай, Өскенбай туып, Өскенбайдан біздің атамыз Майбасар, Құнанбайдың інісі туып отыр, сол Майбасардан біз тараймыз. Енді үлкен қазір мамамыз бар, Бағила аты, жеті ағайын көріп отыр, жеті ұл тауып отыр. Аллаға шүкір, түгелдер білім алып, жоғарғы білімдеріміз бар, өздеріміз қызмет істеп, өзіміздің үкіметімізге, өзіміздің еңбегімізді көрсетіп, қазірге дейін өмір сүріп жатырмыз. Мешітке мынау қарыз алма, мынау салатын мешіттен расқан дүниесін мына сесінің қолында бар, соны вақыт бекке бар, сол мешіт салып, Алладан тілек тілеп, азаматтарымыз аман болсын, отанымыз тыныштық болсын деп осылай тілек тілеп салдық мешітті. Сол тілегіміз қабыл болды. Азаматтарымыз жақсы келеді, намаз оқиды, жұмада келеді, жайда келеді. Осы мешіттен дұға оқып, кәдеядарға тамақ береді екен. Мешіт сәулеті. Мешіттің жалпы көлемі 543 шаршы метр, ал мұнарасының биіктігі 27 метрге жетеді. Сұрастырып білгеніміздей, мешіт мұнарасының биіктігі хадисте айтылғанындай жамағат намазына берілетін сауаптың санына сәйкестендіріліпті. 300 кісі бір мезетте құлшылық етілатын мінәжат орнының қақпасы 18 жылдан бері айқара ашық тұр. Жамағаттың келуіне ыңғайлы болуына, мешіттің ішінің тазалығы, дәретханалардың тазалығы, ауланың жан-жағы тазалық болу үшін сондай-сондай қызметтер атқарып жатырмыз. Біздің мен тек қана мен жалғыз ғана ол істерді істеп жатқан жоқпыз. Біздің тағы да өзіміздің есік алдын тазалайтын жұмыскеріміз бар. Мешіттің ішін тазалайтын жұмыскерлер бар. Солар бәрі бірге бір
команда болып жамағат үшін жұмысымызды атқарып жатырмыз. Тек қана бір имамның ғана жұмыс емес, біз бәріміз бірге бір организм болып имамның айтқан тапсырмаларын орындап осы жамағатқа жұмыс істеп жатырмыз. Енді мешіттің қызметкерлері, мешітімізде бас имамымыз бар, яғни ол Қазақстан мұсылман діни басқармасының бұйрығымен қызмет қылады. Ол кісі мынау Алматыдағы Нұр-Ора университетін бітіріп келген жас маман. Қазақта жақсы сөз бар, жас кесе іске дейді. Ол кісімен осы тағайындалғаны бір айдай уақыт болды. Қазір сол жұмысына кірісіп қызметтен атқарып жатыр. Одан кейін бір найп имам бар, ол мен болам. Одан кейін мен Астана медресесін бітіргем. Одан кейін азаншымыз және ұстаз қызметкеріміз бар, және де бір іс басқарушымыз бар. Міне осы коллективте, осы мешітте біз қызмет қыламыз. Енді мешіттің орналасқан жері қаламыздың бірінші южный деп айтады, районда орналасқан. Сол халықтың бәрі осы мешітке келіп өзінің құлшылықтарын жасайды, және де садақаларын беріп кетеді. Және мешіттің орналасқан жері жақсы, жамағатқа ыңғайлы, халыққа ыңғайлы жерде орналасқан. Еліміздің солтүстік аймақтары жазы салқын, қысы қытымыр болып келеді. Мұндағы ғимараттар 7 айға созылатын суық күндерге алдын ала әзірленеді. Ғазиз мешітінің қабырғасы қалың, едені жылы. Терезелерінен де табиғи жарық түсіп тұрады. Жазды күндері сауат ашу курсы болады, яғни мектептегі балаларға жазғы демалыстарын тектен-тек өткізбесін деген ниетпенен сол балаларды жинап, шақырып, арнайы осында сабақ дәрістерін береміз. Оларға біріншіден Құран сабағы, Құран әліпбиі біледі, одан кейін ақлақ мәселесі, тәлім-тәрбие беру мәселесі сабақтар өткізіледі. Одан кейін жамағатымызға арнайы күнде десек те болады, тек қана жексенбі күні сабақ, жұма жексенбі күндері сабақ болмайды. Оларға араб тілі, Құран әліппесі және де пайғамбарымыз өмірбаяны жайлы сабақтар беріліп отырады. Ол сабақты бас имам өзі араб тілінен сабақ береді. Мен мысалы Құран әріптерінен сабақ беретін болсам, ұстаздар, азаншыларымыз сирадан пайғамбардың өмірбаянынан сабақ беріп отырады. Мүфтиятының тапсырмасы бойынша қазіргі кезде бесінің алдындағы бір хадис деген бар, сол бесінің алдындағы хадистер оқылады. Одан кейін ақшам мен құптан намазының арасындағы мүфтиятты бекіткен тақырып бойынша сол тақырыптарда біздер уағыз насихат жүргізіп отырады. Және де Қазақстан мұсылман діни басқармасының бір жылдық жұма уағыздарының тақырыбын белгілеген, сол жұма намазының тақырыптарына сай өзіміздің жамағатқа сол тақырыптар уағыз жүргізіп отырады. Мешіттегі құлшылықтар. Алла үйлер болып саналатын мешіттеріміз халықтың рухани қазынасын дамытуға елеулі үлесін қосып келеді. Олай дейтініміз, мешітке келуші тұрғындардың басым бөлігі жастардан құралған. 35-40 жас аралығындағы орта буын өкілдерін де осы мешіттен жолықтыра аласыз. Мешіт Алланың үйі болғаннан кейін көп адам жалпы мешітке құлшылық қылған, яғни 27 есе сауап артық, сондықтан көп жамағатымыз меніңше осы мешітке келіп тұрысады. Қол бос болса, енді жұма намазында біздің мешітте орын болмайды. Жамағатты сыртқа дейін намаз оқиды. Одан кейін бес уақыт намазы, енді бізде бес уақыт намазға көп болса бір 30-40 адам келіп отырады. Арнайы мешітімізге сол құлшылықтарын жасап отырады. Енді біздің жамағаттың көбінесе бір айтсақ 80-90% жастар. Жастарымыз келеді. Енді ақсақалдарымыз да бар. Ақсақалдарымызда таң намазын көбінесе бізде ақсақалдарымыз келіп отырады. Мешіттің жақында орналасқан сол кісілер өзім құлшылық жасап отырады. Жалпы алғанда мешіт дегеніміз тек намаз оқу орны ғана емес. Ол үлкен ілім ошағы. Діни жоралғылар орындалатын негізгі орын. Ғазиз мешітінің жамағаты да әр намаз сайын тізе қосып, ізденісінде бір-бірімен жарысып, ілгерілеумен келеді. Соңғы жылдары Павлодар қаласындағы құлшылық үйлерінің саны артып келеді. Әлбетте, бұл мінәжат орындары халықтың діни сұранысын қанағаттандырып отыр. Шаһардағы 6 мешіттің әрбірі еліміздің тұтастығы мен тұрақтылығы жолында үлкен жұмыстар атқарады. Әр таңымыз арайлап атып, елде тұрақтылық пен тыныштық ұзағынан болса, мешіттеріміздің саны бұдан да көбейе түседі деп сенеміз. Алла бізді жүрегі мешітке байланған тақуа жандарының қатарынан етсін деп тілейміз.